Алаққұл ауданы Емішев ауылында наубайхана жұмысын бастады. Оны Батыс Қазақстаннан арнайы бағдарлама бойынша көшіп келген жас кәсіпкерлер апалы сіңілі қолға алған. Бүгін өнімдері жерлестері арасында зор сұранысқа ие. Алдағы уақытта өнім қатары артпақ. Ақмарал мен Аягөз Әбішевалар өткен жылы Маңғыстау облысынан Аққұл ауданы Емішев ауылына қоныс аударды. Елді мекенді жатсынбай бірден осында екі қолға бір күрек тапқан. Мемлекеттің әлеуметтік көмегінен де құралақан емес. Биыл міне наубайхана ашты. Алдық жерге келдік. Бұл жердің әлі көп нәрсесі жетіспейтін байқадық. Бұл жерде жастар жетіспейтін байқадық. Сосын осындай ыстық нан өзіміз келгелі 6 ай болды. Ешқандай ыстық нан алмаймыз. Дүкеннің нанын аламыз. Сол арқылы ойға келдік. Неге осындай ыстық нан сатпасқа, неге шығармасқа? Және де бұл бастамасы ғана, біздер алдағы уақытта дамытамыз деген ойдамыз. Бәрін жаңадан ашып, өзімізге ашып, әрі семейный қылып ашқымыз келеді. Жанұялық бизнес ретінде ашқымыз келеді. Бөлке нан, тандыр нан, тоқаштар мен круассандар. Жергілікті тұрғындардың күнде тапсырыс беріп сатып алатын өнімдері. Кәсібін жаңа ашқан наубайханашылар күнделікті ауылдағы қажеттілікті өтейміз деп отыр. Осылайша біртіндеп 5 жыл қаңырап бос тұрған наубайхананы жандандырып жатыр. Иесінің жапқанына 5 жылдай болады екен, істемей тұр екен. Сосын біздер әкім арқылы сұрастырып, осыны бізге арендаға беруін сұрап, осылай алып жатырмыз арендаға. Сосын әкімшілік жақтан бізге болған көмектер, счетчикті бөлек шығарттырып, бізге осыны жағдайлар жасап беріп, ішіне свет, нені аренданы бір айға кейінге шегеріп, сондай бір көмектерін жасап жатыр. Біз ішке тек осы жасап тұрған аппараттарын бір-екеуін жөндеттік, сосын осылай жасап бастап жатырмыз. Бірінші азғантайдан сату мақсатында жасап жатырмыз қазір. Наубайхананың атауын да шара нан деп бекер таңдамаған. Бұл бір табақ нан деген мағынаны, яғни молшылық пен берекені білдіреді. Алдағы уақытта бизнесті ары қарай дамыту мақсатында отбасылық кәсіптің басындағылар қатары артады. Маңғыстаудан Ақмарал мен Аягөздің ағасы да осы жаққа қоныс аудармақ. Осылайша көршілес ауылдарға да нан жіберілетін болады. Жалпы өткен жылы ауылдық округке 9 отбасы қоныс аударған. Көшіп қону бағдарлама бойынша бізде 9 отбасы көшіп келді. 16-5-еуі Маңғыстау облысынан. Енді келген ада бізге ауылдар тұрғындарына көмек жасаған ол әлеуметтік көмек, бір субсидия 204 мыңнан және грант берілді. Грантты осы тұрғындар өздерін мал шаруашылықтың дамыту үшін алып отыр. Әрбір отбасы бір-екі малдары бар. Осы қыста жақсы шықты. Бізден көмек жасаған енді ол отын және көмір мен болысып жүрдік. Ыстық пештен шыққан нанның бағасы 100 теңге, тоқаштар салмағына қарай 200 теңгеден сатылады. Бұл баға ауылдық ағайынға қол жетімді. Самал Қалиқызы, Алексей Мехедов, Ертіс Ақпарат, Аққұл ауданынан.